Биыл елімізге Үндістан мен Мьянмадан 200 тоннадан астам киім-кешек әкелінген. Бұл былтырмен салыстырғанда 2,5 есе көп. Ал осы уақытқа дейін нарықты түгел қамтыған елдерден керісінше импорт әлдеқайда азайған. Әсіресе Қытай мен Түркиядан келетін киім-кешектің үлесі бірнеше есе кеміген. Тақырыпты әріптесім Жанель Нұрболат жалғастырады. Көйлек көншікке құмарлардың тізімінде отандастарымыз алдыңғы сапта. Елімізге жыл басынан бері сырттан 702 миллион долларға 85 мың тонна киім жеткізілген. Үстіміздегінің бәрі сол шетелден келген киімдер шығар. Дүкендерге барсаңыз да сол ғой қазір. Турция, Италия, Қазақстан бренд қазір киіп тұрғаным. Турция и в основном Қытай ғой қазір келіп жатқан. Түріктер ғой енді алда келе жатқан жаңа киімдер мысалға. Сапа жағына мысалы мән беріп, сол түріктерді аламыз. Я, қазір біздегі киімнің көбі Қытай мен Түркиядан. Бірақ сарапшылар таяу жылдары нарықты Үндістан, Мьянма, Вьетнам өнімдері толтырады дейді. Биыл Қытайдан күртеше, пальто және үй киімдері жылдағыдан 20% аз әкелінген. Түркиялық өнімдердің үлесі шамамен 2 есе азайған. Ал Мьянмадан биыл 3 миллион долларға 146 тонна. Үндістаннан 1,7 долларға 60 тонна киім жеткізілген. Бұл жылдағыдан 2,5 есе көп. На самом деле они увеличили экспорт. Осы уақытқа дейін Қытай жеңіл өнеркәсіптен көш бастап келді, бірақ соңғы кездері бұл саладағы экспорт біртіндеп азайып жатқан байқаймыз. Жалпы қазір киім өндірісімен жалпы ішкі өнімі аз, жұмыс қолы көп елдер айналысады. Арзанға тауарын сатпайтын, қымбатқа алуға әркім батпайтын белгілі брендтерге де сұраныс бар. Соның ішінде ең сәнді сапалы саналатыны Еуропадан келгені. Бір ғана Италиядан биылдың өзінде 10 мың тонна киім әкелінген. Біздің Қазақстанда қандай киімдер алып келеді? Сол киімдерді сатып аламыз ғой енді барлығымыз. Ең бірінші матасына мән берем. Сапалы киімдерді алуға тырысамын. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше қазақстандықтар ай сайын орташа есеппен киімге 6,5 мың теңге жұмсайды. Сәндікке басқа аймақтарға қарағанда көбірек ақша жарататындар Алматы және Шымкент тұрғындары. Жанель Нұрболат, Алихан Сатылған, Жібек Жолы.